шеберді. Алдарыңызда Гүлжихан Ғалиеваның тұңғыр шәкірттерінің бірі Ажаргүл Тәжібаева. Қазақтың ақ жүрегі қасиетіңді біледі. Қабыл болды мінекей ананың ақ тілегі. Білімнің іздеп қайнарын, ұлтыңның жырлап айбарын, ордасын ашып өнердің, бұлбұлдай таңда сайрадың. Той төріне көтердік жүздеген жастың байрағын. Армысыздар, құрметті өнер сүйер қауым. Киелі қара шаңырақтың сахнасында өтетін қазақтың ұлттық эстрада өнерінің көрнекті қайраткері, қазақ топырағынан шыққан тұңғыш көркем сөз шебері, қазақ сырының халық әртісі Гүлжихан Ғалиеваның 100 жылдық мерейтойына арналған қазақтың қайсар қызы Гүлжихан атты мерекелік кешке қош келдіңіздер. Ел дедің, ерте есейдің, азамат болдың, өтелдің, күн нұрына көтердің, өнердің бүгін өрмегін. Иә, мінекей, қазір біз сіздердің алдарыңызға осы Гүлжихан апамыздың тұңғыш шәкірттерінің бірі, Қазақстанның еңбек сіңірген артисі Хамит Мамбетовты алдарыңызға шақырамын. Қазақстан, ғажабыстан, жер дүлдүл, болашаққа самғап ұшқан сен бар жар, ол таусылмас, ол сарқылмас. Қазақстан Республикасының мәдениет және спорт министрі Арыстанбек Мұхамедиұлының құттықтауын оқып беруге рұқсат етіңіздер. Құрметті жиынға қатысушылар, халқымызда ердің ісі еңбегімен өлшенеді деген аталы сөз бар. Гүлжихан Ғалиеваның бүкіл ғұмырлық еңбегі, өнегелі өмір өрнегі бізге, бізден кейінгі ұрпаққа мол азық болары сөзсіз. Есімі түрік еліне мәшһүр. Жетісу өңірі қашаннан дарабоз ұрпақтарды дүниеге әкелген киелі мекен. Ежелден халқымыз өткеннен сабақ алып, келер күннен жақсы үміт күткен. Қиын қыстау кезеңдерде арқа сүйер азаматтарына сенген. Сондай жандардың бірі Жетісу өңірінің тумасы Гүлжихан Ғалиева апамыз. Гүлжихан апамыз әрқашан ұлттық мәселені көтеріп жүрді. Батыр, өрелі өнері биік болмысты қазақ қызы. Мәңгілік ел ұлт тұтастығының бұлжымас ережесі. Ендеше елдің бірлігі мен өнері үшін қызмет жасаған ұл қыздарымызды дәріптеу бәріміздің міндетіміз. Гүлжихан Ғалиева елдің ертеңінің айбарына, таным қайнарына айналары сөзсіз. Жүсіпбек Елебеков атындағы республикалық эстрада цирк колледжінің ұжымы, сіздерді бүгінгі халықтың қалау биігінен көрінген Гүлжихан Ғалиеваға жасап жатқан құрметтеріңізге сәттілік тілеймін. Бірлігіміз берік, тәуелсіз еліміздің тұғыры биік болсын. Ізгі ниетпен министр Арыстанбек Мұхамедиұлы. Ақ жабағын үзілген, сіздер мәртілерген, бұл еңдерден қар бекен, ақ қарқып, тон болып, алқай жүріп, жөл кезіп, керіп тұрған
қорған арсан, төлегендей мұрзан ғой арман ұсыраға бар бекен науа. Баса көр, дұшпан көрінің баса көр, ұстады сұңғар қолыңнан, табылды мұндай береке, ойын сауық береке, жібек жанды енді арысқа, төліген кезді арыстан, ал отырыс болмасын, құдаларға барайық, барып бені салайық, мал жеткенше мал беріп, малға қоса жан беріп, құдаларды олайық, өзге қызық қамашау, бола бір жатарау, соңынан науа. Болдым балдырған, талайды сөзін қалдырған, айналайын қалқымау, маңдайдан шырақ жандырған. Жасымда болдым балдырған, талайды әннен қалдырған, сол балдырған кезімде ғашық отын жандырған. Бір сағаттай ән салсам, қалқымен әнім жаңғырған, құрбы құрдас замандас зепке батын шалдырған. Жасымда өстім сымдай боп, күмістен таққан қындай боп, болам ба деген ой бар мед әппәғі ұшырақ шалдай боп. Қара бұра қартайса жарбасына түскен күн, қарғып қартаңда ұсын шалтақ желде ескен күн. Алпысқа келдім аманат, көрмедім ештір жаманат, қалдырғанды тапсырдым сұраған саған аманат. Кейін жастар батамды, кейін бүгін жеткен күн, кәрлер бесік тербеті, жастар гүлі өскен күн. Сарарқаны сайрандап, талайда сарқы жібедім, қартайғанда дүйе қайдасаң ыбырай демедім. Оу, шіркін дүние кеңедің, әзің аздап үбідің, орта жүздің ішіндей сайран салған мен едім. Oh.
домбыра күй көгілдір бұрау менен келмейді сөз жүйесі құрау менен. Гүлденген бәй шешектей қайран жастық келмейді мақо. Ай, тайланып сұрау менен айгегег айгегег ай. А, бұл саусағым бір баспай, жүрмін қалай ер баспай, жиын тойдың ішінде, әм қаламын осы олай. Егіға, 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 егіға. Өнеке келіп қалдық талай жасқа уағарып, нысан кіріп сақал шашқау. 30 бен 45-тің арасындай боп жүрміз ақо. Сөзім ортақ әр жасқа вайгигигайгигай. Ал ол саусағым бір баспай, жүрмін қалай ер баспай, жиын тойдың ішінде ән саламын солай. Иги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 г
Сұрасаң төрт момының жүйрегімін, үш жүздің алғыстаған тұйғынымын. Бас демес, аяқ демес, осы күн тау ноқтаның ақо. Жон сағақты құрымын, айгигигай. Ал он сол сағын бір баспай, жүрмін қала ер баспай. Жиын тойдың ішінде ән саламын осы дай. Айгигига, айгига, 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 айгига.
шашымның әр талына қарызбын. Еш нәрсемен өтелмейді ау парызым. Жауаптымын жанарыңнан сырғанаса тамшы жас. Маған бәрі сын. Ауырмашы, аман жүрші, көз алдымда көріні. Арамыздан ұзамашы бөліні. Көңіліңе қаяу түссе, шырылдайдай жүрегім. Жаным егінім. Асана жаулығы желпіреген, асылана жүрегі елжіреген. Асана жаулығы желпіреген, асылана жүрегі елжіреген. Ақ тілекшім, ақ жолдайым, ақ жүректім анашым. Дәйек болып қабағымды бағасын. Сан айналып өтсем дағы табылмаспын әлемнен. Сендей жанашым. Есесімде аңсаттады алақаның аялы. Еске салып сәби күнді баяғы. Айналайын деген сөзің жүрегімде анашым. Мәңгі қалады. Асылана жауығы желбіреген, асылана жүрегі елжіреген. We'll be right back.
Бүгін мен үшін бір ерекше күн, себебі Гүлжан Галиевна бұл менің өнердегі ұстазым десем болады. Мен ана студия бұл жерде бітіргем жоқ, Мәскеуге барарда мені қолымнан жетелеп, сол кездегі министр Ләйлі Галиевна Галимжановаға апарып, 7-8 әнімді айттырып, Мәскеуге конкурсқа
Мәскеудің студиясын оқуға жіберген бірінші оқуға осы Гүлжихан Галиевна Галиева болатын. Онымен қоса, әрине мен сөйлесем, Гүлжихан Галиевна туралы бір кеш айтуға болады. Оны тағдыр қосып, екеуміз 72-ші жылы анау «Три богатыря» деген үйден, оқсы 5-ші этаждан, мен 4-ші этаждан, үш комнаттан екеуміз үй алдық. Содан менің анам мен жасты болатын, Гүлжихан Галиевна, өмірдегі ұстазым, бәрі ақылын айтып, екеуміз араласып, аналы қыздай болып кеткен едік. Өкінішке орай, апам ерте кетіп қалды. Бұл енді қазақ өнері жасаған еңбегі, мен оғысының бірінші Қазақстандағы өнер көркем сөз шебер екенін өнердегі айталамын. Өйткен оғысының дауысы сыңғырлаған ерекше еді. Баяғы заманда дегенде, әге ерте гастрольге шығамыз ғой бірге бала кезінде. Апам ерекше халықты тыңдататын еді. Өте білімді, көргені мықты, шыққан жері мықты. Енді ол кісі 17 жыл туған мықты адам еді шынында. Өнерді сүйген, халқын сүйген, елін сүйген апам еді. Жатқан жері жайлы болсын, топырағы торқа болсын. Сол апамның құрметіне, менің бірінші өнердегі ұстазымның құрметіне Әбілқат Еспаевтың әні ұстазым. Thank you.
Thank you.
келгенде Сендер, мазар сендер, ашар сендер.